Қымбатшылық қалтаны қағып жатыр, алыпсатарлар пайданы тауып жатыр. Өсу бар, бірақ сапада емес, бағада. Арна тілшісі осы бір тақырып аясында қаланың бірнеше дүкендерін аралады. Тұрмысқа қажетті қарапайым ғана тауарлардың бағамын шамалады. Баға жайлы Рысала Дәуренбек шағын репортажын ұсынады. Қаз қалпында көріңіздер. Қазір баға жыл санап емес, күн санап өсетін ертөсікті еске түсіреді. Ұсақ түйек, бірақ бәріне керек. Мәселен, химиялық тауарлар, су сабын, жай сабын тағы басқалары. Күнделікті қажет, ал құны аспандап барады. Тұтынушы қажет болған соң алуға мәжбүр, ал сатушылар болса себепті басқа жаққа сілтейді. Мәселе дилерлер мен өндірушілердің ауылы жаққа барып тіреледі. Күннен күнге қымбаттап жатыр. Химия шарықтап жатыр бағалары. Енді қатты білінбейді да бірақшы, бірақ шарықтап жатыр үш қазір. Адамдардың өзі кіріп келген кезеші бағаларының өзіне қатты таңғалады. Ұрсып кетеді кейбір адамдар, кейбір адамдар айқайлап кетеді, не ақ қымбат. Бұл жерде біздің де кінәміз жоқ, поставщиктердің де кінәлері жоқ. Бұл жерде просто шет елден келіп жатқан тауарлар болған соң қымбаттап жатыр. Ал жекелейік, ұн, май, күріш, қанттан басқа. Күнделікті өмірімізге қажет нан, май, сүт, жұмыртқа тағы бар. Баға дегенде бұлар жиі айтылғанымен аты атала бермейтін заттар да тұрмысқа қажет. Тақырып өте қарапайым болғандықтан майдадан көрейік. Асхананың айналасынан шықпайтын міне мынадай сұйықтықтар, әсіресе киім жуғыштар, ыдыс-аяқ тазалағыштар қазір қымбаттағандай. Айтпағым міне осы. Кешегінің қойылған бағасы бүгін алынып тастап, орнына сәл ғана көбірек цифр қойылған. Неге? Баға тұрақтылығын қадағалайтын жауаптылардың жауабын тыңдадық. Бағалау тек әлеуметтік деп аталатын тауарларға ғана. Басқасына тек мониторинг жасауға құзыретті. Ал шара қолдануға келгенде шекара бар. Әкімшілік кодексінің 244-4 бабына сәйкес сатып алынған бағасын 15%-дан жоғары сатқаны үшін бағанағыдай хаттамалық ескерту берілген 23 магазинге. Одан кейін 3 сауда дүкеніне айыппұл салынған. Бұл дегеніміз яғни сатып алынған бағасынан 15% жоғары сатқаны үшін. Азық түлік емес ақылы қызметтерге апта сайынғы мониторинг жүргізіледі. Бұлардың анализ жасалынады, қанша қорымыз бар, қанша қай жақтан алып жатқанымыз жөнінде. Енді өздеріңіз білетіндей көп заттар, әсіресе мынау химиялық заттар бізде шетел мемлекеттерден келінеді. Ол шетел мемлекеттің несіне сауда саясатына сәл неміз тәуелді болып келеміз. Себеп қарапайым, бөлшек сауда тауарының дені шекараның ар жағынан келген шетелдік. Көп сұраққа бір жауап болса. Біз мониторинг жасаған кезде халықтарға осы нәрселердің, химиялық нәрселердің өзіміздің өндірістегі балама нәрселерді алуға кеңес береміз. Отандық өнімге көбірек жүгінгеніміз дұрыс. Отандық өнім біріншіден көп зат айналымы жақсы болады. Сол арқылы олардың да бағасы тұрақталады. Және де өз өзімізді сонымен не қыламыз, көрсетеміз. Шеттен келген тауарлар доллармен есептеледі. Себебі өндіруші шетелдік болып табылады. Ал оның салдары бағаның шеңберден шығып кетуіне әкеп соғады. Ортада делдал яки 2-3 алыпсатар бар. Отандық. Міне осы сөз барлық тауар түрінде қолданылатын болса, баға не істей алады. Бірақ бұл сөздің даму жолы алыста секілді. Өйткені біздің елімізде саудаланатын тауарлардың 20% ғана өзіміздікі. Осыдан аңғара беріңіз. Рысала Дәуренбек, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.